Алматыда тұңғыш президент елбасы қорында мәңгілік ел. Қазақстан мемлекеттік тілдің кемел келешегі атты денсаулық сақтау жүйесі тіл мамандарының бірінші республикалық құрылтайы өтті. Құрылтайға тіл білімі бойынша жетекші сарапшылар, лингвист ғалымдар, мемлекеттік тілді дамыту жөніндегі мамандар қатысты. Жиында тілдерді қолдану мен дамытудың 2011-2020 жылдарға арналған мемлекеттік бағдарламасын жүзеге асыру барысы сөз болды. Мамандар баяндама оқып, мемлекеттік тілді дамытудағы үздік тәжірибелермен таныстырды. Қоғамдық денсаулық сақтау жоғарғы мектебі алдағы уақытта мемлекеттік тілдің медицина саласында қолданылу аясы қандай дәрежеге жеткен анықтау мақсатында қызметкерлер мен мекемелер арасында байқау ұйымдастырмақ. Осы құрылтай барысында біз бір үлкен қарар ұсынып отырмыз. Бұл қарарда осы мемлекеттік тілдің қолданылу аясын кеңейтуге үлес қосып отырған денсаулық сақтау ұйымын, үздік денсаулық сақтау ұйымын анықтау және денсаулық сақтау саласындағы үздік тіл маманын анықтау.